Ақкөл ауылдық округіне 3 елді мекен қарайды. Атап айтсақ, Ақкөл, Зеленая Роща, Жақсат ауылдары кіреді. Жалпы тұрғындар саны 1015 адамды құрайды. Екібастұз әкімімен кездесу ауылдық мектеп қабырғасында өтті. Акт залына жиналған ауыл халқы бірден көкейлерінде жүрген сауалдарға көшті. Ауылдық учаскелік инспектордың ісіне көңілі толмаған ауыл тұрғыны тәртіп сақшысының жұмысын реттеуін сұрады. Өзінің үйін жұмыс істеп жатқан сияқты мысалы келеді де кетеді. Жұмыс істеп жатырмыз. Ауыл біріншіден бізде коллективный өмір жоқ. Бізде коллективный өмір болмаған орталық қызметтерге қойған. Мал өз бетімен таңертең дейді. Кешінде 4-тен кейін 5-тен кейін келе бастайды ақырына. Тұрғындармен сөйлескеннен кейін малдардың барлығы қамайтын болды, өзі шаруалар отыр. Халық қазір үйреніп, мал қамап жатыр, жұмыс жалғасуда. Қарағанды болады. Бұл мәселе бойынша қала әкімі Аян Уахитұлы Екібастұз қаласы полиция басқармасы басшысымен тікелей сөйлесетіндігін жеткізіп, ауылда соңғы 2 жылда жасалып жатқан жаңашылдықтар төңірегінде баяндады. Жол салынды, судың мәселесі шешілді, Құдай қаласа биыл ауылішілік жолдар жасаймыз. Ақкөлдің 90 жылдығын алды. Одан басқа енді ауыл әкімі сұраған дүниелердің барлығын беріп жатырмыз. Осы 90 жылдыққа орайластырып, енді халық тарапынан жақсы көңіл күймен ұйымдастырушылық шараларға қатысу, себебі бұл шараға тек қана облыстан емес, бүкіл республикадан қонақтар келеді. Арнайы концерттік программа ұйымдастырамыз, үлкен жоспарларымыз бар. Сондықтан да осы жоспарларды ауызбіршілікті көрсетіп, Ауыл тұрғындарын мазалайтын тағы бір сұрақ Ақкөл ауылдық округіне қарасты Зеленая Роща ауылының атауын өзгерту мәселесі. Мен қояйын дегенім енді осы бәлен жыл болды ғой енді. Мына мен 90 жылдыққа қарай енді біздің бір ауылдың аты осы қалай өзгереді, осы мәселе жөнінде қалай болады. Бірнеше рет осы ұсыныстарды жоғары жақта жібердік. Облыстық бірнеше әкімдер ауысқан сайын 3 рет, 4 рет өтініш жазып жіберді. Сонда да әлі осы мәселе шешілмей жатыр. Елдің аты бойынша біз тиісті ұсыныстарды енгіздік. Енді өзінің реті бар. Ол дүниенің орталық мемлекеттік органдармен толығымен жаңағыдай қолдау болғаннан кейін орталық мемлекеттік органдармен сосын бізге жеткізер шешімді. Республикалық ономастикалық комиссия бар, үкіметте қаралатын дүние бар. Сондықтан да шешім болған кезде айтармыз. Жиқылдағы ауылындағы кездесуде сұрақ жауап ретінде өткізілді. Ауыл тұрғындары ең әуелі өрт қауіпсіздігіне қатысты сауалдарын қойды. Бірінші мәселе мынау пожарный депо деген нәрсе. Мынау қыстыгүні өрт болғанда машинаны забайттап нетуге бәріне қиын ғой. Оны нетуге. Соған бір пожарный депоны ұйымдастырсаңыздар. Посттар қазір бізде бірнеше ауылдық округке жасалған. Енді пожарный депо бойынша мәселе бір-екі күнде шешіле қоятын мәселе емес. Біз негізі осы соңғы 2-3 жылдың ішінде жоспарлап жүрген соның ішінде кентінде бір пожарный депоның құрылысы бойынша жұмыстарды жасаудамыз. Негізі келешекте жоспарға әрине белгілейміз. Әр ауылдық округте пожарный пост бар округтерге негізі арнайы ғимарат салып, машиналарды, одан басқа адамдардың жұмысы үшін ыңғайлы болу үшін пожарный депоны қарастыру негізі жоспарда бар. Бірақ бұл жұмыстың барлығы тек қана жергілікті атқарушы орган тарапынан емес, бұл орталық мемлекеттік орган министрлік тарапынан негізі шығатын инициатива. Оны әлі талқылаймыз. Кездесуде тұрғындар 500-ге жуық халқы бар ауылға жеке дәмхана ашылса екен деген ұсыныс білдірді. Бұл жерде жеке меншіктің есебінен жасалуы тиіс. Ауыл енді азаматтардың әл-ауқаты жеткілікті ғой. Өз ауылдастары үшін Сұрақты осы елдің азаматтарымен талқылағанбыз.
былтыр осы ел қосылып көшіп кеткен азаматтар бар, барлығы бар, жиналып осы 97 жылы салынған мешітті жөндеп алдық. Халық қосылған бірдей қосылды. Сондықтан бұл сұрақты да тағы да осы азаматтар бар, оны өзіміз шешеміз. Сондай-ақ жиында мал бағамын деген адам болмай отыр деп шағымданды ауылдықтар. Малын байлаулы ұстағысы келмейтіндерге айыппұл салынсын деді қала басшысы. Неге ұйымдасқан өтіс жоқ? Сіздер жолдың бойында тұрсыздар, малдарыңыз жолға шығып кетеді, ертең жол апаты болуы мүмкін. Күнде бір штраф алып отырасыздар. WhatsApp-қа жазу керек. Малдарыңызды көшеге шығарып, жаңағыдай бақтарсыз жүрсе. Десе де Шиқылдақ ауылдың тұрғындары ауылдағы жағдайға дән риза екендерін білдірді. Және алда өтетін ауыл әкімдерінің сайлауында 8 жылдан астам уақыт елді мекенді басқарып келе жатқан Шиқылдақ ауылының әкімі Гүлнар Еңсебаеваны бір ауыздан қолдайтындарын жеткізді. Вроде все довольны, бәрі жақсы, Аллаға шүкір. Ескі площадка бар, су бар, бәрі бар, Аллаға шүкір. Енді, как говорится, екі қолға бір көк табылады, енді Гүлнар Турбаевна слушай, не вы. Сен деген адам жұмыс табады, білесіз бе? Сен несі работает? Допустим, мен Аллаға шүкір бір баланы кәлмектеп жүрмін, жалып жүрген жоқ, маған беріңізші, бүйтіңізші деп. Сен деген адамға табылады. Өтім келе жоқ, сөздің шыны керек. Бізге көз көрген, құлақ естіген Гүлнар Турбаевнаның жаны ашитын. Вот өз кісіміз қалсын, сізге айтарым сол.